Қалай болғанда да жыл басынан бері азық-түлік бағасы қымбаттады. Ендігі сұрақ бұған не себеп? Жалпы бағаны тұрақтандыру үшін қандай кешенді шаралар қолға алынады? Бұл сауалдарға экономика айдарында әріптесім Гүлмайра Қуатбайқызы жауап береді. Гүлмайра, қайырлы кеш. Енді сауалым, жалпы мынау бағаны тұрақтандыруда жергілікті билік өкілдерінің рөлі қандай? Кеш жарық, Бауыржан. Жалпы зауыттан шыққан тауардың құнына 200%-ға дейін үстеме қосатын өңірлер бар екен. Ал алыпсатарлардың күйттейтіні қарабасының қамы, ал әкімшіліктің міндеті оларға тосқауыл қою. Тұрақтандыру қорларының ағымдағы және депозиттік шоттарында 4 миллиардтан астам теңге жатыр. Демек, барлық өңірлерде қор қаржысы тиісті деңгейде игерілмеуде, деді ұлттық экономика министрі Қуандық Бишімбаев. Республика бойынша тұрақтандыру қорларындағы азық-түліктің жалпы көлемі 33 000 тонна. Ең аз өнімді Ақтөбе, Павлодар, Ақмола, Маңғыстау және Қостанай облыстарындағы қорларда. Бұған қоса бұл өңірлердің әлеуметтік маңызы бар, азық-түлікті мүлдем сатып алмағандығы анықталды. Ол қылыққа жол бергендердің қатарында Астана және Алматы қалалық әкімшіліктері де бар. Тұрақтандыру қорымен жұмыс жасамаған өңірлерде бағаның шарықтағандығына көз жеткіздік. Тауардың өндірілген құнына 200% үстеме қосылып, саудаланып жатқан аймақтар бар. Мәселен, вермишель бағасы зауыттан нарыққа жеткенше 172%-ға қымбаттаған. Бағаның орынсыз көтерілуіне жол бермес үшін монополияға қарсы агенттікпен бірлесіп 27 зерттеу жұмыстарын бастадық. Бесеуінде заң бұзушылықтар анықталып, айыппұл салынды. Гүлмайра, сұрағым бар осыста. Жалпы халық көп тұтынатын қант, нан, жарма секілді өнімдердің бағасы жыл басынан бері қаншалықты қымбаттады? Сенде статистика бар ма жалпы? Дұрыс айтасың, Бауыржан. Жыл басынан бері азық-түлік бағасының индексі 5,2%-ды құрады, ал бір айда бұл көрсеткіш 9%-ға жеткен. 9 айда қант 30%-ға, жарма 23%, бірінші сұрыпта ұннан жасалған нан өнімдері 18%-ға қымбаттаған. Әдетте баға өсімі белгілі бір маусымға дөп келетіндігі белгілі. Осы ретте экономика министрі жергілікті биліктің ішкі нарықтағы жағдайды тұрақтандыруға құлшынбайтындығын сынға алды. Общая сумма выставленных антимонопольным... Зерттеу қорытындысы бойынша монополияға қарсы агенттік бағаны орынсыз көтергендерге 23 миллион теңге айыппұл салды. Бұл жұмысты әрі қарай да жалғастырамыз. Және әкімдіктерге өз өңіріндегі баға саясатын бақылауда ұстауға жеттігін еске саламыз. Кез келген азамат белгілі бір тауардың орынсыз қымбаттағандығын байқаса, монополияға қарсы агенттіге шағымдануға құқылы. Бұған қоса министрлік отандық өнімге қосылатын үстемені 25-30%-дан асырмауда заңмен бекітуді ұсынды. Бауыржан, менде бар ақпараттар легі осы. Гүлмайра, жан-жақты ақпаратыңа рахмет.